Сәлем баршаңызға. Бүгін огурцы жабатын боламыз. Осылайынан 1 сағатқа суға қойып қоямыз. Заттары жоқ екен. Сөйтіп магазинге су өтіп барып қайттым. Күннің ыстық болып тұр. Келдім де кондерді біраз жадып, банкілерді осылайынан булап, керек заттардың бәрін дайындап қойдым. Осылайынан керек заттар. Ең бірінші укропымызды тазалап жуып, банкіге салып, огурцымызды тығыз етіп қойып аламыз. Болгарскийді ортасынан бөліп салып жібереміз. Чеснок, артынша лавролисті, қара бұрышты салып жібереміз. Ыстық қайнап тұрған суды құйып, жарты сағатқа қойып қоямыз. Жарты сағаттан кейін суымызды төгіп тастап, тағы үстіне қайнаған су құямыз. Үстіне 1 қасық тұз, 2 қасық құмшекер салатын боламыз. Аспирин саламыз, 1 таблетка. Уксусын ұмытып кеттім, осындай кішкентай уксус құйып жүресіздер. Осылайдан жақсылап жауып, бетін жауып төңкеріп қоямыз. Маған тіркеліп, лайк басып қолдап отырыңыздар қыздар. Алда тағы да әдемі рецепттер шығатын болады. Осылайдан төңкеріп қойыңыздар. Bir күнге бетін жауып қоюды ұмытпаңыздар. Блогты жүргізбей кеткеніме 1 жылдай болды. Қыздармен қайтып оралдым. Сол үшін маған комментария жазып, лайк басып қолдап отырыңыздаршы. Сіздердің қолдауларыңыз мен үшін өте маңызды. Всем пока!